Себеби мен онлайн окуп жатканда математика фанынын көбөйтүүдү билмедим. Ал азыр жазым эжептин аркасында билемин. Мисалы, 5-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 
işte yetti kubitemiz. Altı uydağı birmen yetti boladı. İşte yetti kubitemiz. 15 boladı. 525 bin üstün kubitimcisi 1575 boladı. Кішкене қиналған едім. Жалпы мектепке келгелі бұл есептердің бәрін дұрыс меңгердім. Жарайсың. Қашықтықтан оқыту барысында мен физикадан кейбір тақырыптарды түсінбеген едім. Және өзімнің қалауым бойынша Джоуленс заңы, Кулон заңы және оның заңдарын формуласын үйреніп, және оларды түрлендіріп есеп шығаруды мақсат еткен болатын. Және оны игеруге маған жазғы мектеп үлкен көмегін тигізді. Және мен ойлаймын, келесі жылы барлық мектеп оқушыларының арманы, қалауы десек те болады, мектепте дәстүрлі сабақ бойынша сыныптастарының қасында ары қарай білім алуды жалғастыру. Жазғы мектептің ерекшелігі әрине кейбір оқушылар үшін өте маңызды болды. Дегенмен аз уақыттың ішінде оқушылар өзінің онлайн форматта оқыған кездегі кейбір тақырыптарын жақсы түсініп кетті. Бұл тақырыптар оқушылардың чатқа сұрақ қою арқылы қандай тақырыптарды меңгере алмағандығы ескерілді. Соның барысында ең соңғы сабақтың нәтижелері бойынша мониторинг құрылып, жақсы деген көрсеткіш көрсеткендігі анықталды. Жас мектеп жалпы оқушылар үшін үлкен көмегі тиді деп есептеймін.